каникул жедел алдын алу шарасының нақ осы күндер өтіп жатқаны тектен тек емес. Балалардың оқу жылының 1-90-ын аяқтап, күзгі демалысқа шыққан кезі қазір. Төрт бұрышқа қамалды жөн көрмейтін жеткіншектер демалысты пайдаланып, ересектерсіз көше кезетіні рас. Балалардың қатысуымен болатын жол көлік апатының алдын алу мақсатында және көбеюіне байланысты өтіп жатыр. Қазір қаламызда жол полиция бөлімінің қызметкерлері осы бағытта жұмыс жасап жатырмыз. Акцияның басталғанына бүгін 3-ші күн өткен. 2 тәуліктің ішінде жол полициясы жүргізушілердің жаяу жүргіншілер жолағында балаларды өткізбеуі, мектеп автобустарының тиісті аялдамаларда тоқтамауы және көліктің ішінде балаларға арналған орындықтың болмауы секілді деректерді анықтады. Бүгінгі күні 37 құқық бұзушылық жүргізушілер ұсталды. Оларға әкімшілік хаттама толтырылып, тиісті жазаларын алуда. Ол құқық бұзушылықтар қазіргі уақытта балаларға жол бермеген, жаяу жүргіншілер ретінде жол бермеген, және де қоғамдық көліктер, және мектепке қатынайтын да басқа көліктер тұру және аялдау бұзған, ережелерін бұзған. Жол сақшылары қазір акция аясында қаладағы мектептердің маңын шолып жүр. Осылайша олар нөмірі 31 орта мектеп жанында жаяу жүргіншілер жолағының жоқтығын анықтап, жолақ жасайтын болды. Нөмірі 11 мектеп жанындағы ескіріп қалған жасанды жол кедергісі қалпына келтірілді. Ал нөмірі 13 мектептің маңына жаңа жасанды жол кедергісі орнатылды. Инспекторлар жол ахуалы қауіпті деген мектептер аумақтарына арнайы жасақ кезекшілігін ұйымдастыруды ойластырып отыр. Каникул акциясы Ақтөбеде 11 қарашаға дейін жалғасады. Гүлвира Сетенова, Марат Ақажанов, Тәулік.